Сондай-ақ елбасы отандық теннисшілерді кезекті жеңісімен құттықтады. Қазақстан құрамасы Дэвис Кубында қазіргі чемпион аргентиналықтармен додаға түсіп, намысты қолдан бермеді. Нәтижесінде біздің спортшылар беделді турнирдің әлемдік тобына кірді. Президент құттықтау жеделхатында бұл толағай жеңіс еліміздің спорт тарихындағы үлкен жетістік екендігін ерекше атап өтті. Бұл отандық теннис мектебі деңгейінің жоғары болуының белгісі. Нұрсұлтан Әзірбаев құрама мүшелеріне зор денсаулық пен әлі де талай биік шыңдарды бағындыруды тіледі.